Саламатсыздар ма, заттық жақан жаңалықтарын ұсынады. Әлемде және Қазақстанға жақын аймақтарда болып жатқан кейбір маңызды оқиғаларды шолып өтейін. Ақпанның 5-і күні Германия канцлері Ангела Меркель мен Франция президенті Франсуа Олланд Киевке сапар шегетіндерін мәлімдеді. Олар Украина дағдарысын шешу жолдарын бейсенбіде әуелі Киевте, жұма күні Мәскеуде талқыламақшы. Бейсенбіде баспасөз мәслихатын өткізген Франция президенті Франсуа Олланд журналистерге германиялық әріптесі Ангела Меркельмен бірге Киевке барып, Украина президенті Петр Порошенкомен, ал ертеңінде Ресей президенті Владимир Путинмен кездесетінін айтты. Еуропадағының екі жетекші саясаткері шұғыл арада бейбітшілікті қалпына келтіруге қатысты келіссөз жүргізбек. Қақтығысты шешудің жаңа жолын ұсынамыз. Украинаның территориялық тұтастығы сақталады, деді Олланд. Ал Украинаның шығысында бейсенбіге қараған түнінде атыс болып, бұл жолы бұрын снаряд түспеген шағын аудандардағы бірнеше үй қирады. Сепаратистер соңғы тәулік ішінде 7 адам өліп, 33 адам жараланды, деп хабарлады. Украина әскері мен бүлікшілер арасындағы соғысты өлген 5000-нан астам адамның 1500-нан көбі украиналық солдаттар. Ресей әскері бүгін Иркутск облысында түрлі қашықтыққа атылатын зымыран қондырғыларын сынақтан өткізіп жатыр. Жаттығуға 700-ден астам әскери техника бірлігі тартылған. Ал бейсенбі күні Брюссельдегі кеңесі кезінде НАТО-ға мүше елдердің қорғаныс министрлері Ресейден төнген кез келген қауіптің алдын алатын шұғыл әскери командалық жүйелі құратынын мәлімдеді. НАТО-ның шұғыл қимыл әскерінің саны 13 мыңнан 30 мыңға дейін көбеймекші. Ұйымның бас хатшысы Йенс Столтенберг бұл шараны Ресейдің Қырымды аннексиялап алу әрекетіне қарсы қорғаныс жауабы ретінде түсіндірді. Ұлыбританияның қорғаныс министрі 2017 жылға дейін Балтық елдері мен Шығыс Еуропадағы шұғыл қимылдау тобына және 1000 жауынгер қосатынын айтты. Армения астанасы Ереванда парламент негізі атты оппозициялық топ мүшелері Таулы Қарабақ аймағындағы автошерулеріне полицияның кедергі келтіруіне қатысты наразылық акциясын өткізді. Бейсенбі күні Еревандағы орталық республика алаңына жиналған оппозициялық топ өкілдері қаңтардың 31 күні Горис Степанакерт тас жолы бойында автошерулерін өткізбей қойған Қарабақ полициясының әрекетін сынап мәлімдемелер жасады. Олардың сөзінше, полицейлер көліктерін бүлдіріп, белсенділерге күш қолданған. Парламент негізі тобы бүлінген көліктерін орталық алаңға шығармақ болған еді. Бірақ олардың бұл әрекетін полиция болдырмай тастап, топтың екі мүшесін аз уақытқа қамауға алды. Полицейлер бірнеше көлікті алып кетті. Бішкекте өздерін ұлтшыл патриот деп сипаттайтын бір топ белсенді Қырғызстан үкіметін Еуропа одағының ұсынысына қарамастан гейлерді насихаттауға қарсы заңды қабылдауға шақырды. Өткен аптада Қырғыз парламентінің делегациясы Еуропарламенттің қысқы сессиясына қатысқанда Қырғызстанда қабылданғалы жатқан гейлерді насихаттауға қарсы заң жобасы сөз болған еді. Белсенділер Еуропарламенттің жобаны мақұлдамау туралы ұсынысына қарамастан депутаттардан заңды қабылдауды талап етіп жатты. Демонстранттармен кездескен қырғыз депутаттарының бірі Еуропарламентті Қырғызстанның ішкі мәселелеріне қол сұғады деп айтады. Бұл заң жобасы Қырғызстан парламентінің алғашқы оқылымында мақұлданып кеткен еді. Грузияның қоғамдық қорғаушысы ел үкіметінің басшыларымен және этникалық азшылық өкілдерімен кездесіп, азшылықтардың ана тілін оқыту мен құқығын қорғау мәселесін талқылады. Тбилисиде өткен жиында қоғамдық қорғаушы билік орындарының назарын Грузиядағы этникалық азшылыққа жататын күрдтердің, кистебилердің, дағыстандықтар мен удилердің мәселелеріне аударуға тырысты. Жиын барысында этникалық азшылықтар кеңесі елдің білім министрлігіне аз халықтардың өздері тығыз қоныстанған аймақтарда ана тілін орта мектептерде оқыту туралы арнайы ұсыныс жасайтын болып келісілді. Бейсенбі күні төртем тапқан жас тәжік ананың перзентханадағы палатасына Тәжікстанның вице-премьері арнайы хал сұрауға барып, оған жиһазына дейін қойылған жаңа 3 бөлмелі пәтер берілетінін хабарлады. Қаңтардың 30 күні төртем босанған 26 жастағы Гүлшан Мәжнүнова тұңғышынан кейін 5 жыл құрсақ көтермей, биыл екінші перзентіне дайындалып жүрген екен. Бірден тағы бір ұлды һәм 3 қызды болған жас ананың халін сұрауға келген Тәжікстанның вице-премьері Мархаба Джаббари оған ел президентінің жиһазы бүтін жаңа 3 бөлмелі пәтер атағанын хабарлады. Елде 2015 жыл отбасы жылы болып жарияланған еді. Гүлшан азаттыққа төртемнің ширағы екенін, енді оларға ат қоюды ойлап жатқандарын айтты. Бүгінгі жаһан жаңалықтары осы тұста тәмам болды. Хабарымызды веб-сайтымыздан, YouTube арнасы мен қалта телефон қосымшасынан да көре аласыздар. Тағы жүздескенше, күн жақсы.